Джуди және бүгін біз Қазақстан-Финляндия ойынын бақылаймыз. Кеттік! Ал ойынымыздың бастауына 2 сағат қалды. Жанкүйерлер жиналып жатыр. Қош келдіңіздер! Қазақстан, алға! Алға, Қазақстан! Дұрыс! Сіз бүгін қай құраманың жанкүйерісіз? Конечно, Қазақстан. Неге? Қазақстан мен елім, отаным. Дұрыс айтасыз. Алматыдан келіп отыр. Алматыдан. Осы матчқа орай келдіңіз бе, әлде жай келдіңіз? Осыдан келдік. Жетісі ертең 10-на тағы да болады. Екі жаңа ойынға билет алып келіп тұрмыз. Есіміңіз кім болады? Сауытбек. О, Сауытбек аға. Ачырес пе, егер сіз футбол ойнасаңыз, онда сізге бір лақапат таңдау керек болса, қандай атпен шығу шедіңіз футболист болып? Футболист болып па? Енді Байшақып шығар. Байшақып болып па? А қандай нөмірде шығу шедіңіз? 9. Не себепті? Енді бұрын 9-мен ойнағанбыз. Сіз футболистсіз ба? Ауыл арасындағы футбол ғой. Ауылда ойнағанда қандай нөмірде ойнадыңыз? Бізде нөмір жоқ, ауылда вот. Беги-беги болды. Аппаратор болғанда жақсы ойнадыңыз ба? Шүкір, жайлап. А не себепті онда біздің құраманда ойнамайсыз? Травма. А, солай ма? А негізі ойнаушы едіңіз? Иә. Команда жинасаңыздар, қандай ат қояр едіңіздер ол командаға? Жастар қыран. Жастар қыраны, ал сіз? Жыбый. Жыби. Не себепті? Мен сол жақта тұрам. Бүгін сеніп отырмын, гол салады деп Бақтиярға сеніп отырмын. Сосын, бұйырса Чеснаковқа сеніп отырмын. О, а Финляндияның ойыншыларынан біреуді білесіз ба? Білем ғой, Пуккиді білем. Танысыз ба осылай? Былай араласамыз ғой, по WhatsApp-у, да, туысқандар деген. Рахмет. Қазақстанға болсасыз ба? Әрине, енді. Қазақстан алға. Финляндия десең, ә? Бұй, тоқтай. Сәлеметсіздер ме? Қандай құрамаға болысып жатыр? Қазақстан ғой, қазақ. Мә, күшті екен. Иә. Ал сіздер бүгін ойнасаңыздар осы матчта, онда қандай нөмірде ойнаушы едіңіздер? 11. 11? Ал сіз? 10 ғой. Не себепті? 11 тудыңыз, 10 тудыңыздар ма? А, Месси? И? Неймар. А, Неймар. Күшті. Бар ма бір ойыншыңыз? Күшті мынау бала алып шығады деген. Жоқ, ол мәселе онда емес. Команда ғой біз. Команда болып алып шығады. Футбол играете? Играли когда-нибудь? Играла в детстве. Какая позиция? Позиция? Уже не помню, но вся. Где-то там что-то делала. Я так же играла. Вы многосторонний футболист, получается. Муж любит футбол, сын любит футбол, сын. Вообще вот наша компания с Караганды приехали. С Караганды? Ради этого матча? Да, да. Если бы вы жили где-то в Америке, то ради этого матча вы бы прилетели в Астану? Думаю, да. Почему думаю? Ну, вряд ли. Сау полностью. В Америке далековато. Кандай команда ойнайсыңдар? Батыр екібастыз. Сонда екібастыздан Астанаға келдіңіздер, я? Сәлеметсіз. На соревнование? Батыр! Жарайсыңдар, балалар. Қазақстан алға! Маңғыстау, жақсы қолдаймыз біздер. Маңғыстау сізді күшті қолдайды. Көріспегелі көп болды. Ой, көп болды. 20 минут. 20 минут. Уақыт санадыңыз ба? Сағын қалдыңыз ба? Сағындық. Қазақстан алға. Алысқа самға. Алысқа самға. Күшті, рахмет үлкен. Ұран жалғастырыңызшы. Қазақстан алға. Қазақстан алға. Вперед, Қазақстан. О, очень логично. Қазақстан алға. Қазақстан вперед. Қазақстан, у нас одни переводчики сегодня. Қазақстан алға, жол тек ұтысқа. Жол тек ұтысқа. Қазақстан алға, ешқашан ұтылма. О, Қазақстан алға. Ешқашан талма, биіктері самға. Самға. Қазақстан алға, тара-та-та-та-та. Ойбай, біз волонтер. Біз, ойбай, біз волонтермыз. Қазақстан вперед. Алға, Қазақстан. Жарты сағаттан аз уақыт қалды. Көрермендеріміз, жанкүйерлеріміз жиналып жатыр. Қарап көріңіздер, қандай атмосфера. А вы когда-нибудь сами играли?
играл? Я в детстве играла. Ну, у нас ребята со двора, мы играли. Две девчонки, остальные мальчишки. О, я также играла. И вы побеждали? А? Побеждали? Ну, всяко. Мәңгі жаса Қазақстан, ұмтыла бер тек алға, женістерін таусылмасын, жаныңда біз әр қашан. Қазақстанның құрамасына қандай ойыншы? Александр Марычкин, мен жерлесім, сол үшін келдім, ол өзі біледі оны. Қайдан келдіңіз? Қостанайдан. Қостанайдан? Аха, ал қандай ұран білесіз? Ер қазір балаларды, ой, жігіттерді қолдайтын. Ұран дегенде жаңа сол ата мекен әнін дайындап отырып айтуға, Надеюсь, барлы бірігіп айтады. Соны күтіп отырмыз сол моментті. Басталайын деп жатыр, мен кәдімгідей қобалжып тұрмын өзім ойнайтындай. Біз дәл бароданың қасында тұрмыз. Ал, сәттілік жігіттерге! Туған жерім менің Қазақстаным. Кетті. Қазақстан! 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 Көңіл кейіңіз негізі қалай? Көңіл кейім дәл осындай, және де стадиондағы энергия сіздікіндей. Энергияңыз күштігін. Рахмет, сіз үшін дайындаған энергия. Мен сұрайын дегенмін, бүгінгі күнді, бүгінгі кеште, үш сөзбен сипаттап бер десе, қалай сипаттап бер? Қазақстан футбол бірінші орын. О, бірінші орын маған ұнайды күшті. Енді сұрайын деген, сіз негізі футбол жақсы көретін адам сияқтысыз? Иә, өте қатты жақсы көремін футбол. 86 жылдан бастап футболды көре бастадым. Сондықтан әр ойынды көремін, құрама командаларын, жаңа біздің клубтардың ойындарын, және шетелдің киноларын деп айтайын деп отырмын. Шетелдің футболын, және де осы әлем чемпионаттары болса, міндетті түрде уақыт болса барамын. Сәттілік тілеймін, жеңістер тілеймін. Біз спортшылар, бүкіл халық сендерге сенеді. Алға Қазақстан! Қосылам, алға Қазақстан! В Казахстане уже сложился такой культ болельщиков. Мы уже видим, приходят семьи, поколения, бабушки, дедушки. Это очень хорошая тенденция для развития нашей такой атмосферы болельщиков. Это очень круто. Ты приходишь сюда и отдыхаешь морально. Вот посмотрите, люди отдыхают, кайфуют, получают моральное удовольствие. Все болеем за Казахстан. Все как одни. Как единый кулак. Все за Казахстан. Кулак. Как ваш кулак или как... Мне нравится. Как мое сердце и как ваш кулак получается. О! Было два опасных момента, удар в створ. Ну и финны тоже играют свой футбол, поэтому как будто максимально вот равно сейчас идет. Такую игру обычно называют до первого гола. Кто первый забьет, тот и победит. Я прям сижу с болельщиками, мы прям орем, поем, атамикен. Все прям классно. Ал, екінші тайм басталды. Бәріміз отырмыз, күтудеміз. Бір гол болса, ғой, әйтеуір бізде. Ууууу!
будет пенальти. Почти. Сейчас будет угловой. Бес минут қалды, қазір шот 0-1. Біз кішкене ұтылып жатырмыз, бірақ 5 минутын ішінде әлі талай зат өзгеруі мүмкін. Қараңыздар. Ойын 1-0 есебімен аяқталды, бірақ ішіне етпейді, қолымызды түсірмейміз, ондай-мындай болып тұрады, анда-санда кішкене жеңіліп отыру керек. Бірақ оны күні сіздермен кездескенде солтүстік Ирландия қарсы шығып, міндетті түрде жеңіске жетеміз. Қазақстан, алға!